Сабыржан Махметов 1959 жылы Ақмола қаласында туған. Ленинградтың педагогика институтын дене тәрбиесі мамандығы бойынша бітірген. Әуе десанты сапында әскери қызмет атқарған. 1993 жылы істі болып абақтыда отырып, 1999 жылы толық ақталып шыққан. 2000 жылы Алматыда қазақтың жекпе-жек өнерін насихаттау мақсатымен ғасыр матч атты жарыс ұйымдастырды. Кикбокстан КСРО-ның және Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы, Халық дабылы ұлттық қозғалысының төрағасы, Қазақ ұлттық жекпе-жек өнер федерациясының президенті, қажы, 2 баласы бар. Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен. Бүгін шынның жүзінде Халық дабылы қозғалысының төрағасы, кикбоксшы қажы Сабыржан Махметов. Сәке, қош келдіңіз. Сәке, мынау сізді ана жылдары үлкен спорттың төңірегінен көрдік. Одан кейін мына тәуелсіздік алған жылдары бір ұлттық намысқа байланысты бір шалт қимылдардың маңынан байқадық. Кейін кездер осы тағы да саясаттың маңынан көріп жүрміз. Жалпы осы саясатқа келу сізге не үшін керек болды? Саясатқа қалай келдіңіз? Негізінде бұлай белгілі азаматтар былтыр айтқандай сәуір жаңағы ақпан, сосын наурыз, сәуір айларында осы ұлт тағдыры, ел тағдыры сондай азаматтар жаңағы ұлт азаматтарды қосып бірігейік, бір қозғалыс құрайық. Өйткені мынау жаңағы ел ұлт тағдырын жаңағы осындай недерін көтеру үшін. Мені шақырды, сонда бірінші қарқара 4-ші неде маусымда шақырған, мен шетелде болдым, өйткені нақты айтқан жоқ, қашан болады екен деп. Ал дойт неде өткізгенде дос қошым Қасендер ағалар шақырды, жаңағы менің делегат, Алматының делегаты мен жаңағы қосып. Сонда жаңағы осындай шу не көтерілгенде, өзіңіз қазақ білесіз ғой, былай бірлікпейді, өкінішке қарай. Сонда жаңағы бәрімен енді төраға осы болады, осындай мынау Сабыржан болмасы деп сондай болып, мен енді жоқ деп айттым. Сосын олар айтады, міне бір сұхбатында газеттің несінде жаңағы мен ешкімге күнің көзі болмаймын, және де құлда болмаймын деген сондай сөз айтқан. Былай қарағанда негізінде сөз емес, өзімнің ішкі пікірім сондай ғой. Былай қарағанда ешкімге құл болмаймын, халқыма, ұлтыма құл боламын деген сияқты. Сонда бір кісі соны көрсетіп айтады, осына сен не мынау кімдермен нетпейсің бе, давай сен осы бол деп. Осы мен амал жоқ айттым, онда былай болсын, онда мен әлі дайын емеспін дедім. Бірақ та республика сарайында басқа мемлекеттен келі, басқа әйтеуір неде төрде секіріп ойнақтап жүр ғой, өлең айтса да. Мен сонда өткізейік, онда қазақтар жиналып өткізіп. Ол қазақтың шаңырағы, үлкен шаңырақ, соны жаңағы бұлай қарағанда. Сосын сол 78 делегат шақырып, сонда білмеймін, 300 бе 400 адам болды. Бірақ та мәселе біз енді артист емес ғой, адамды толтырып жаңағы билетке құнын санауға. Сонда өткізген кейін, сонда жаңағы ойламаған жерден саясатқа келіп қалды. Саясатқа соны болған Тайжан ағамызды жаңағы ұсынып, оны білетін көбінесе былай қарағанда. Солай сосын сол айтады ғой, негізінде бір дана айтқаны ғой, саясатпен айналаспасаң, саясат сенімен айналысады деп. Көбінесе мына саясаттың адамдары негізінде былай қарағанда мынау ар деген, не деген көбінде жоқ, өкінішке қарай. Анау артисттарды енді түсіндікті олар, өйткені ол кәсіби, олардың өздерінің мамандығы. Бұдар неткенде мен түсінбей қаламын. Бүгін былай сөйлейді, ертең басқаша. Сосын көзге былай айтады, сырттан былай айтады. Сонда недерге мен таңғалып, біраз төмендеген недерім бар, былай ойланып, сондай басым. Сіз үйренбеген мінездер ғой. Енді Сәке, онда сізді жалпы жұртшылық қалай таниды екен, кім деп таниды екен? Біздің редакторларымыздың дайнаған бейне ролигі бар. Соған назар салыңыз. Мына суреттегі кісіні танисыз ба? Жоқ. Танымаймын. Сабыржан. Енді бұл кісі қажы емес пе? Енді ұлтшыл кісі, қазақ үшін бәрін жасайды. Кикбоксингті көтерген осы кісі деп ойлаймын. Енді тура сол кісі болса. Енді андасын жазады ғой, неміс спортсмен болу керек, күресші ме солай? Таныс сияқты, бірақ кім екенін айта алмаймын. Кикбокспен айналысқан болу керек. Әйтеуір жиі көріп жүрмін, бір фильм түсіремін дейді. Жекпе-жек ол қазақтың этнографиясы, тарихы туралы. Бұлай құлаққа жағымсыз, оның нәтижесін әлі елестете алмаймын.
жасап жатса көреміз. Сабыржан ғой, боксер негізі, соны қалаған адам. Сәке, кейбір жұрт енді танып жатыр, кейбіреуі шырамытып жатыр дегендей. Дегенмен сізді жалпы жұртшылық біледі. Енді жаңағы әңгімемізге қайта оралсақ, осы халық дабылы деп ат қойдыңыздар жаңа қозғалысқа. Осы халық дабылының жаңа сіздерден бөлініп кеткен ұлт тағдырынан қандай өзгешелігі бар? Негізде ұлт тағдыры, ел тағдырынан былай қарағанда ешқандай өзгеше жоқ. Өйткені біз бәріміз қазақпыз. Бәріміз де жаңағы негізінде былай қарағанда бір-бірімізге қайшы келмейміз. Өйткені айтқандай қазақтың мәңгілігін ойласа, қазақтың жаңағы мынау біздің ата-бабаларымыз осындай бізге жер қалдырып, бізге осындай жаңағы бірлік бәрін қалдырған мәселе, біз оған лайық емеспіз, өкінішке қарай. Сол себептен әр адамның өзінің ақыл ойы бар, өзінің нелер көз қарасы бар. Сондай неткенде былай қарағанда көп жігіттер сол анау ұлт тағдырымен бірге болғысы келген жоқ, бізбен болғысы келді. Сосын бірақ та біз әрқашанда бірігуге дайынбыз. Айымдарыңызда қаншадан бар сіздердің? Бізде 32 қалада, бүкіл облыстарда жаңағы Алматы, Астана, 14 облыс пен жаңағы Алматы, Астана бүкіл жердерде өзінің филиалдарымыз бар, жаңағы былай қарағанда. Енді сіздер қайдан қаржыланасыздар, егер құпия болмаса? Қаржы қазақтың нағыз қазақ деген, мен қазақ деген жігіттер өздері келіп, өздері көмектеседі. Онда сәке тағы бір роликке назар аударып көріңіз, осы саясатқа қатысты, сіздің ұлтшылдық бағыттағы қызметіңізге қатысты. Қазір ұлттық қозғалыста 3 энергетикалық топ бар. Ол біріншісі қазақ инфрақұрылымында жұмыс істейтіндер, екінші топ ол діндарлар, үшінші ол ұлттық буржуазия. Егерде бұрын ұлттық буржуазия ақшасын казино мен қыз-келіншектерге жұмсаса, бүгінгі таңда және оппозицияға жұмсаса, бүгінгі таңда оларда да бетбұрыс байқалады. Олар енді казино мен қыз-келіншектерден басқа мешіттер мен ұлттық үрдістерге, ұлттық проекттерге ақша бөлетін болды. Яғни, егерде осы аталған үш күш біріксе, яғни консолидация байқалса, онда бүгінгі жағдай, яғни русофилдер мен казахофилдердің биліктегі арақатынастары казахофилдер есебіне шешілетін еді. Сондықтан Сабыржанға қояр сауалым, осы біздің талдауымыз қаншалықты расқа келеді. Сол пікір білгім келеді. Белгілі саясаттанушы Әзімбай Ғалидың бір жағы сараптама сұрағы, енді соған жауап беріп өтсеңіз. Мен айтайын, біз жаңағы үш күштің бар екені рас қой. Біреуі жаңа бюджеттік мекемелерде жұмыс істейтін қарапайым мұғалімдерден бастап жаңағы бүкіл қазақы ұлттық қаны бар азаматтар. Қарапайым азаматтар. Екіншісі діндарлар, оны түсініп тұрсыз. Үшіншісі ұлттық буржуазия, жаңа кәсіпкерлер, әртүрлі бизнес өкілдері. Мен сізге айтайын, мынау үшінші мынау жаңағы күш деген жаңағы ол неден пайда болды? Мынау Қырғыз мемлекетінде, Өзбек мемлекетінде, жаңағы Украина мемлекетінде айқай шу осы болды ғой жаңағы. Иә. Сонда амал жоқ, олар бет бұрылды. Өйткені мына қарағанда, жаңағы былай қарағанда, негізінде. Сол себептен осы үш нені былай қарағанда, жаңағы үш топты қосу былай қарағанда қазіргі недінде ол қате. Өйткені егер де адам баласы шын жүрегімен Құдайды қабылдап жаңағы бес намаз оқып жаңағы мынандай не мәселе ондай емес, шын жүрекпен қабылдап дінді, және де шын жүрекпен мен ұлтжан емес, мен ұлтшылмын, бірақ та ешкімге әрекет жасамай басқа ұлттарға, бірақ та өзімнің ұлтымның тілімді, өзімнің жаңағы салт дәстүрімді таптауға ешқандай мүмкіншілік, жүрегім лүпілдеп өмір сүргенше бермеймін деген, сондай ол өте мықты күш. Ол үшінші күш та емес, екінші де ол бірінші күш жаңағы былай қарағанда. Негізінде сол себептен әр адам өзінің жаңа айттым ғой ісін
сында жүрегімен тазалығын біліп, таңертең оянғанда не жасаймын, қандай жасаймын екен, ертең о дүниеге кеткенде қандай не болады деген, о дүниеде ата-бабаның алдында қандай бір жауап беремін, тырнақпен шаштан басқа не қалдырық деп, сонда ғана адам баласы, сонда ғана жаңағы өзгеріп, іші де сырты да бүтін болып, жаңағы сонда ғана іс алға жүреді. Басқа мемлекеттер сатып. Бұл жаңа саясаттанушының пікірі таза мына ғылыми құрғақ жаңа терминдермен айтып отыр ғой. Бұл кісі таза саясаттың сөзін айтып отыр. Мысалы, сіз өзіңізді қайсына жатқызасыз? Жаңа діндарлардың тобына жатқызасыз ба? Әлде жаңа қарапайым инфрақұрылымда істемейтініңізді білеміз енді. Әлде жаңа ұлттық буржуазияға жатқызасыз ба? Мен сізге айтамын былай. Мен қазақ қарапайым, ауылда қарапайым қазақтар бар, ауылдағы таза әлі содырға жатқызамын өзімді. Мен қарапайым қазақтың баласымын. Керісінше, біз өмірде, адам баласы өмірде былай. Өмірге бәріміз бірдей келеміз, жалаңаш. Бәрі адам жалаңаш кетеді. Бірақ та ерекше өмір сүреді адамдар. Басқа соны неге ойламайды, сонда өмір сүргенде. Шешем марқұм айтатын, жаңағы 1000 рет қаралағанша 1 рет шырақ жандыр деп. Мен ешкімді ұлт мәселесі шын жүрекпен ұлт мәселесі қолынан келгенді жасағым келсе, жасайға қол біз әрқашан қол. Ал енді жаңа сол кетіктерді айтып отырсыз ғой, жаңа жетіспейтін дүниелерді айтып отырсыз. Енді соны толтыруға сіздер әрекетте қылып жатқан шығарсыздар, иә? Қазіргі Құдайға шүкір. Бірақ мысалы сіз сенесіз бе өзіңіздің былай кәсіби, саяси бір күшіңізге, білігіңізге, біліміңізге сенесіз бе? Осы қозғалыс арқылы сол кетіктерді толтырамын дегенге. Қасеке, мен айтқандай айтады, үміт шайтан деп. Мен сенбесем, онда мен осында сенбесем, жаңағы былай қарағанда, мен жаңағы халық дабылы қозғалсын, халық дабылы деп дабыл қақпайыр едім. Сенбесем. Біз мықты болсақ, ең бірінші мен айтым, мен анау неге жаңағы мынау әлем сауда үйіне қарсымын. Неге қарсы? Ең бірінші. Өйткені біз шикізат несімен қалай кіреміз былай қарағанда? Ол ят қой. Біреу айтады, жоқ, Россиядан басқа сауда үйі. Сол айтады, біреу айтады, жаңағы мынау сауда үйіне ертерек кіру керек, Россия басқа кірсе, бізге мынандай шарт қояды дейді. Ол қандай шарт қояды? Егер де біз ең бірінші өзіміздің ішкі жаңа нарықты толтырып, бірімізден сауда бір-біріміз саудаласып, мынау теңгені күшейтіп алып, мынау өзіміз заводтар Совет үкіметінен қалған бізге құдайға шүкір қалды ғой, сол заводтар көтеріп, мықты болып, нетсе біз 15 миллион. Соны жер байлығын емес, мынау адам байлығын ресурсын, соны неге біз соны көтермейміз былай қарай? Шетелден үйренеміз, шетелден етеміз. Вот сонда ғана біз кіруге болады. Сонда қандай шарт қойсын, ол шартты орындаймыз. Өйткені ол уже өркениетті мықты мемлекет. Сондай дәрежеге бірінші жетіп алайық дейсіз ғой. Өйткені ондай дәрежеге жетпесек, айтады ғой, үйде біз жатақхана емеспіз ғой. Құдайға шүкір, біздің төріміз бар. Неге біз өзіміздің төрімізде билетіп атамыз, анау көп адамдарды, танитын адамдарды, басқа даже қазақ болмасын да былай қарағанда негізінде. Ал нақты қазақ азамат емес. Неге біз азаматтықты Ресей азаматтық беру үшін орыс тілін емтихан тапсырады? Біз неге қазақ азаматын берген жайдан береміз? Оны қазір көп спортсмендер болсын, кім не болсын, жаңа Канада, Франция бір жаққа барады, солар Испанияға сонда айтады екен, сен кімсің? Мен орыспын. Қалай сен орыссың? Сен Қазақстан мемлекет. Жоқ, қазақ деп жазады екен. Франция емес, не деген. Одар бірақ та былай қарағанда, Қасеке, былай зерттеп қарасаңыз, бір айда үйренеді соны. Мысалы, Сәке, сіз енді талай өмірді көрдіңіз ғой. Талай қиын қыстау кезеңдерді бастан кешірген шығарсыз. Тіпті қатал ортаны да көрдіңіз. Абақ тесігінде көрдіңіз. Жалпы сондай кезде сізге немене қуат болды? Нені жанға медеу қылдыңыз? Мен айтам, Қасеке, мұнай қарағанда, менің аяқ қолым сындырғанда, мен мүгедек болып жатқанда, Сұлтан Махмұт Торайғыров 26 жасында орыстар аяқ қолын сындырып тастаған кісіні. 27 жасында өмір сүрді сол кісі. Сонда мынандай өсиет қалдырып кеткен. Сол маған нәр болды. Сонда Алаш туының астында күн сөнгенше сөнбейміз. Енді Алашты ешкімнің қорылынан бермейміз. Алдымдағы жолымды Абылай аспас тау қылшы. Бүкіл әлемді тек өзіме жау қылсын дейді. Тек денеміз сау қылсын деген. Сондай сөз, Сұлтан Махмұт Торайғыров ата-бабамыздың біздің сондай сөз маған нәр болды жүрегіме. Бірақ та қиын әрине. Мен жазасыз отырғаным 6 жыл, 7 жыл бер, 1 жыл алып, сол былай қарағанда абақты. Және де
мәди атамыз мындай сөзі бар. Абақтың іші не жаңағы абақтыда жақсы жаман толады екен. Жаңағы сондай мәди атамыздың сондай сөздері бар. Бірақ та мен сізге айтайын, қазақта абақты болған жоқ. Әр өзін күнәсін жаңағы мойымен, қолмен жасаған, ісімен жасаған нені мойымен көтерген. Мысалы, қатал ортаны көрген кезде, жалпы мына сатқындық деген нәрсемен де жолыққан шығарсыз, опасыздық деген дүниелермен. Енді айтады ғой, мүмкін біз о дүниені білмейміз. Жұмбақ қайда, не қалай болады, әлде тұзақ деп. Осы өмірде тұзақ ол жаңағы мынау абақты. Абақты адамды тәрбиеленбейді. Адамды құртады. Денесінде, ішінде, сыртында. Қандай тәлім тәрбие алып шығады андан. Одар наркоман болып, сосын барып мынандай не болып жаңағы енді не сияқты түлкі мінез, басқа сондай талай сондай не дейді, өмір сүру парыз, айтады жаңағы күн көру парыз дейме, қалай еле жаңағы сол абақтыда кеше күн, ертең күнді, кеше күнді ойламайды. Онда бүгін ғана өмір сүреді. Қалай бүгін мен аман сау болсам жаңағы, ертең уақыт келеді деген сияқты сондай мәселемен. Сол себептен сана сезімі де бәрі де. Егер де сіз ималдық жолмен Құран оқып, жаңағы кітап оқып, соған бармасаңыз, сіз жынды болып кетесіз абақтың ішінде. Сосын бүгін әрине қарын тоқ болады, арақ ішеді, дәрі бәрі ішеді, ол ертең не болады сонда? Сіз де мысалы дінге келдіңіз, е, сол абақ? Жоқ, ол уақытта емес. Мен айттым ғой, мен жаңағы шешем марқұм 13 жасынан жаңағы дінге өте берік болған кісі. Ал мен сізге айтайын, мен әрқашанда жаңағы мынау жаңа жылда емес, наурызда 22 күні жаңағы жұлдызында сағат 3-те анам әрқашанда наурыз көже жасайтын. Сонда әрқашан айтатын, Алла, өйткені мына Абай атамыз сөз бар ғой. Махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланы жаннан тәтті деп. Өйткені сен неге қасымды алдайсың? Сен неге ананы? Құдай көріп тұр ғой бәрін. Сен неге біреудің үйіне барғанда бірдеме алғың келеді? Алғың келеді, баласың ғой. Бірақ Құдай көріп тұр. Вот сол себептен жаратқан әрқашанда қарайды. Сонда тәрбиемен, мен ана тәрбиемен, ата тәрбиемен өскен. Сол себептен сіз ешкімді алдаған жоқсыз ғой өміріңізде? Қалай енді өмірде әртүрлі қиын жағдайлар болатын. Жоқ, ешкімді алдаған жоқпын. Өйткені міне қараңыз, айтады ғой, мынау ана ешқандай алдамайды. Ана басқа сөз айтса да, ол ананы, өйткені ол тәрбие ретінде жаңағы ананың ақ сүті ғой, кірлеріп беру үшін ана сондай деді. Осын дәрігердің недері бар, алдайды, босамасы, өйткені мынау ауру диагнозын нетеді, айта алмайды, өйткені ол оған зақым болады деген сияқты сондай. Сосын егер де сіздің алдаған, сізден өтірік айтқан сөзіңіз, шешем марқұм айтқан, ешқандай алдама, өтірік айтқанды қолдама, ақиқат үшін бас иіп, құрбандыққа дайын бол, мен бәрін түсінемін деген сол кісі. Сол себептен мен алдаған жоқпын ешкімді. Мәжбүр болып бір жоқ, ондай болған жоқ. Мен сізге айтайын, былай қарағанда, мен қиналған кездерім болды, ішімнен жаным күйіп, бірақ та жылаған жоқпын. Мен ішімнен жыладым, ешкімнің нәзіктігімді ешкімнен көрсеткен жоқпын. Әрине, мен де адам баласы, мен де пендемін. Бірақ та мен ойлаймын, мен қалай мына жазықсыз қалай мен нетіп қамаған, не қиыншылық жасағанда Құдай кешіреді, мен де кешірем деп, кешірімді, мейірімді болып, соны кешірдіңіз бе? Бәрін отырған адамдарды да, аяқ қолын сындырған, басын сындырған адамды бәрін кешірдім. Өйткені айтады ғой, кем болсаң кем болмайсың деп. Кем байтақ даламыз сонда, қазақ сонда ғой, кешірімді әрқашан. Сосын дінде мына қиянатты жазғырады, қиянат жасау дегенді. Мысалы, сіз өзіңіздің көрген қиянаттарыңызды айтып отырсыз. Ал өзіңіз біреуге қиянат көрсетіп көрдіңіз бе? Алла сақтасын, онда болған жоқ. Мен әрине өзіме, Қасеке, сізді бір жақсылық тілейміз өзімізге. Неге ол жақсылық біреуге қиянат, біреуге қиындық, біреуге жамандық болады? Ондай жақсылық керек жоқ бізге. Сонда мен ондай неткен жоқпын. Ал былай қарағанда ең адал сот, Қасеке, ең адал сот, ол уақыт. Ал дана ол халық. Халық бәрін өзі біледі. Халық бір күнде төмендедіреді, бір күнде көтереді. Халық. Сол себептен әрине біз пенде болғасын, былай да айта аламыз, былай қарағанда. Ал ол адам өмір айна сияқты ғой. Адам ойлайды, ол тығылып, бірдеме жасайын, бірдеме ұрлық, бірдеме байын, бірдеме жасасын, етем деп жаңа. Жоқ. Халық дана, халық бәрін көреді. Ал уақыт ол ең адал сот.
Сәке, онда тағы да бір бейне үзікке назар салып көрейік. Мен ол жігіт туралы айтарым, ол халқына деген, әсіресе қазақ халқы дегенде өте адал жігіт. Қазақ халқы үшін жан пидасын береді. Оның үстіне азамат ретінде, адам ретінде ол өте бір таза, қастандығы жоқ ешкімге. Ылғи сол жақсылық жасауға ұмтылатын сондай пейілді адам. Және де мына ислам дініне қолының келген көмегін жасауға дайын. Ал мына ұлтшылдардың ұйымын басқаруға келгенде жаңағы адалдығы, халқым деп ұмтылысы, оның барлығы сол ұйым басқаруға тән қасиеттер. Сәкенді сізді мақтап жатыр. Жалпы сіз мақтанды қалай қабылдайсыз? Жоқ, сіз білесіз бе, біз қыз емеспіз ғой. Қыз емеспіз ғой айтқандай мақтанға не. Бірақ мен сізге айтайын, мақтау дәмететін дейсіз ғой. Жоқ, жақсын айт. Гүлі несі толып не деп айтады ғой. Былай қарағанда мақтанға біз неде мақтанамыз? Қариялар сіз енді көзіңізге мақтайтындар көп шығар. Жоқ, мақтайды ғой осылай. мен ондайды қабылдамаймын, шын айтсам. Сіз дүниеге қызықпайсыз ба? Ешқашан қызықпаймын. Мен кен байтақ далама қызығам, ләззаттанам. Мен қазақтың ақыл жігіттеріне, ақыл қыздарына болашақ осындай сіз мықты жігіттерге мен қызығам. Және де мен содан ләззаттанам. Жалпы сіздің байлыққа, мына ақшаға деген қарым-қатынасыңыз қандай? Соны білгім келеді. Мен адам баласымын. Мен жаңағы киім, жаңағы тамақ жеу әрине бәрін, бірақ та мен былай қарағанда сізге айтайын. Ақшаға қалай қарайсыз? Мысалы, зәулім бірнеше қабат үй салып, жаңа өте қымбат көлік мініп, тағы жалған жалпағынан басып, ақшаны судай шашып жүру деген нәрсеге теріс қараймын. Мен теріс қараймын оған. Өйткені сіз бай адамсыз ба өзі қандай? Мен бай адам, өйткені менің халқым бай. Жоқ, қаржы жағынан сұрап тұрмын. Жоқ, қаржы жағынан мен былай айтқандай енді кедей де емеспін, жаңағы бай да емеспін. Сәке, сізді бір кезде қазақтың Робин Гуды деп те атады. Сөйтіп кітапта шықты деймін шамасы. Жалпы енді бұл осыған сіз қалай қарайсыз? Ол жаңа байлар туралы айтып отырсыз, байлыққа көзқарасыңызды айтып отырсыз. Енді Робин Гудты біздің білуімізше ол байларды тонап, кедейлерге таратып беретін адам. Жоқ, мен сізге айтайын, ол енді бір оң қарағай үлкен кісі бар, сол жазған. Негізі мен сізге айтайын. Сол атау сізге дұрыс па, әлде бұрыс па? Жоқ, бұрыс. Әділін айтыңызшы. Жоқ, ол Робин Гудты зерттеу керек былай қарағанда. Ол Робин Гуд, мен Сабыржан. Мен Робин Гуд бола алмаймын. Енді бір қазақтың басқа идеал тұтатын адамы жоқ па сіздің өміріңізде? Мен қалай? Робин Гудтан басқа? Жоқ, мен неге? Мен айтқан жоқ, мен Робин Гудпын деп. Мен айтам, мен Сабыржанмын деп. Мен бола алмаймын, Қасым хан бола алмаймын жаңағы былай қарағанда негізінде. Сол себептен тырысам, бірақ та өзімнің есіме сай болуға, лайық болуға, сабырлық сақтауға. Былай қарағанда. Мен сізге айтайын, мен ауқатты достарыңыз бар шығар? Өте ауқатты достарыңыз бар ма? Жоқ, мен сізге айтайын былай. Ең бірінші жаңағы сұрағыңызға жауап берейін. Мен осы күнге дейін бір қазақты тонаған жоқпын. Бір қазақты қиянат жасаған жоқпын. Bir қазақтың көз жасына қалған жоқпын. Бірақ та басқа ұлттар қазақтың жерін шикізаттар сатып байығандарды қалтасын қағып мешетке, мүгедек үйлерге, қария үйлерге, жаңағы мынау сәби үйлерге тараттым. Өйткені олар неге біздің жерден байып, неге бермейді олар былай қарағанда. Ал және де талай балалар, немерелері аталарын шыңғыртып, ғылыми үлкен адамдарды наркотикпен, арақпен, біреу келін артына, біреу күйеу баласының артынан жүргендерді, одарға мен кішкене былай күшімді, қара күшімді шұғылданетін жаңағы бердім. Өйткені былай қарағанда ол айтады ғой, күш атасын танымайды дейді. Бірақ та бұқа бар ғой, бұқа 1 тонна болса да, ол әке марқым айтатын, консерванкаға түседі. Тушонка болып қалады бұқа. Бұқалама деп ақыл оймен. Сондай бұқалар адамдардың әден сүйегі емес, енді бұлағарында мүйізі жоқ одардың. Жаңағы одардың орнына қойып, әке шешесіне тізелетіп алып келген қазақтарды олай талай бар. Көмектескен бұлағарында. Өйткені мен сізге айтайын, біз болмаса кім? Неге біздің төрде билеп, біздің неде қазақ қыздарына шырылдатады? Неге қазақ қыздарына шырылдатады? Сондай ол болған. Қазір осындай жұмыстармен айналысасыз ба? Әрине.
Өйткені мен өте алмаймын, мен өйткені құлақ айтады, шындықпен өтіріктің арасы қанша дейді, 4 бармақ қана қасеке. Міне мынау ғана мынау. Мынаны естиміз, айтамын харам. А көзбен көрмегенді неге жасамай, неге істейміз? Вот көзбен көрсем, мен әрине мен жолынан, біз вообще адамға жолаушы ғой, өмірде келе жатқанда былай жолмен келеді, тік үлкен коридор сияқты жаңағы. Бұнда кірген, мұнда кіресің, мұнда шан не болса, сол шанды қағуға тырысасың. Былай болғанда жаңағы мұнда бір жылы болса, онда сол жылуына кішкене жылынуға тырысасың. Суық болса, соны жылытуға тырысасың. Сол өмірмен айтқан өзінің өмірінде сана сезіммен өмір сүруге тырысамын мен, адам баласы болсын. Өйткені менің ұлым бар, жаңағыдай намысшыл әрекеттерге барасыз ғой әлі де? Әрине балам, міндетті түрде барам. Егерде былай қарағанда қазақ үшін, халқым үшін, жер үшін мен құрбандыққа дайынмын әрқашанда. Сіз неден қорқасыз? Ештеңеден қорқамын, Құдайдан ғана қорқамын. Рахмет Сәке, сізге табыс тілейміз. Осы бір ұлттың намысына қорған болып жүре беріңіз. Рахмет. Қадірлі көрермен, сіздер бүгін шынның жүзінде халық дабылы қозғалысының төрағасы, қажы, кикбоксшы Сабыржан Махметовпен болған сұхбатты тыңдадыңыздар. Бұл сұхбатымыздың жазбаша нұсқасын Айқын газетінің алдағы сандарынан оқи аласыздар. Келесі кездескенше.